Хей, ассалаумағалейкум, достар! Бүгін біздер қалай анимация жасайды. Бұл анимация деген не десеңіздер, ол мультик, достар. Қалай мультик жасайды деген сұраққа жауап беретін боламыз. Сізде бірінші мынандай приложение керек. Бұны сіздер мына адамның осы бүйтіп жазасыздар ютубқа. Міне, қалай анимация жасайды деген адамның ссылка описание. Негізі ол осылай пайда болады. Міне, достар. Ал немесе нарисовать в порядке. Достар, міне, осы адамның ссылка описаниясында, міне, қазір мына жерінде тұрады. Міне, осы ссылка описанияға кіріп, сол приложениені скачать етіп аласыздар да, и осы жерге кіресіздер сол приложениеға, и осындай анимациялар жасасаңыздар болады. И новый создать дегенге басасыздар, и мына жердегі мына следующий деп тұрады ғой үстінде, соған басасыздар. И сіздер мынандай рису дегенге басасыз, и қандай түс таңдайсыздар, соны айтасыздар. Мен қазір ақ па, сондай таңдап көрейік, сары таңдап көрейік. Ал басамыз сол сарыға и созамыз, оны қаншалықты болады, и өстеміз. И мына жердегі дұрыс дегенге басамыз, и мына жердегі слой дегенге басатын боламыз, и мына жерде мынандай сурет тұр ғой, соған басамыз. Міне, достар, мына жерде, міне, достар, мына жерде мынандай қыл қаламның суреті ғой, сурет, соған басамыз. И домалақты таңдайсыздар. Міне, домалақ қыласыздар, өздеріңіз білесіздер. И міне, өйстіп қоясыздар да, и ручкаға жаңағы басасыздар, и міне, өйстіп анимация жасайсыздар. Қараңыздар, қазір мен бір анимация жасаймын. И аха, и біз оған не жасайтын боламыз? Қалай жасайсыздар? Міне, былай ма, міне, қалай шығады, қалай шыққанын өздеріңіз тыңдайсыздар. Міне, өйстіп басасыздар, міне, енді и мынаған басасыздар. Фук, міне, көрдіңіздер, мына жерде көретін тұр, соған қайтадан басасыздар, и осы жеріне қайтып келесіздер. Мен әрі қарай саламын. Қазір мында цвет таңдасаңыздар болады оған арнап. Мысалы, қазір мен жасыл түс таңдаймын. Енді біз домалаққа басып, оны шығаратын боламыз. Бұл зомби, достар, бұл зомби болады. Қазір зомби жасап жатырмыз мұнда. Бері кел деп ұстап алуға келе жатыр зомби, достар, мынау. Стейкман адамдар бұл, достар. Осылай, осылай, достар, бұл зомби. Осындай біртүрлі анимациялар жасасаңыздар болады, күлкілі. Міне, и біз бұны қалай шыққанын жасайтын боламыз. Қазір мен бұны мынаны қояйын, функ, и басамыз, и мында, и осылай. А, жоқ, достар, бізге қызыл түс емес, бұл жолы қара түс керек, адам болсын деп. Қазір, міне, осылай адамның басы. Оп. Мынау қолындағы мынадай, и осындай бит. Достар, міне, ұруға келе жатыр ана адамды құтқарып. Короче, достар, осындай анимация, міне, қараңыздар. Ал көрейік. И осы адам ғана қалған. Міне, осы жерде ана адам жоғалып кетеді. И мында біз қазір үлкен қайтадан домалақ саламыз өстіп, и баса өйстіп, и өйстіп, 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 өйстіп қоямыз. И ана адам Өйстіп тұрады, достар. И мынандай қолында бір зат тұратындай пышақ тұрады. Міне, осы істейміз. И мынандай пышақ бар, достар, қолдарында, қараңыздар. Ал енді өстейміз. Ал көрейік, анимация қалай шығып жатыр. Оп. И соңында, достар, қазір, достар, соңы қалай аяқталғанын қалайсыздар деймін ба? Міне, осы адамнан қарап алыңыздар, соңы қалай аяқталады дейді. Міне. Мысалы, «Привет» деп тұрады ол жерде. Мына адам нормальный жасайды, міне, осындай жерлерді. Осылай. Осы адам нормальный жасайды, міне. Ода да «Смех» деп Нормальный қояйын. жасайды. А сосын оны да кішірейтіп қоямыз. Былай, тағы да былай. Былай. Өздерінің любой анимацияларында жасаса болады. Қазір, достар, біз Осылай. осылай жасап қоямыз. Мынаған да «Смех» деп қояйын, достар. Осындай бір күшті анимация шығады қазір. Міне. Ой, домалақпен жасау керек. Былай, сосын былай. Осы приложение скачать етіп алыңыздар да, осы анимацияны жасаңыздар. Жарайды. Описаниеде болады ол приложение. Жарайды. Ой, менен қолдар дұрыс емес жасап, былай жасап қояйын. Былай. Осылай, мынаған да «Смех» деп қояйын. Міне. Енді еще мынандай бар. Бітетін жерінде болатын анимация. Мысалы, былай кетіп қалады ана жерге немесе былай, осылай өздеріңіз таңдап аласыздар. Айналып кетіп қалатын мен бір прикол мынандай бар. Дұрыс емес жасап, былай жасап қояйын. Былай. Осылай, мынаған да «Смех» деп қояйын. Міне. Енді еще мынандай бар. Бітетін жерінде болатын анимация. Осылай. Міне, қазір бітетін жеріндегі анимацияны біз де жасап көрейік. И осы істейміз. И а, жоқ, достар, так, мынаған басамыз. И міне, достар, міне. Жоқ, достар, осы соңында, достар, мынаған істейміз. И жаңағы айналып кетіп қалатын қайда еді, достар? А, міне, достар, осылай. И мынаған да сондай анимация қоямыз. Міне, достар, осындай. Ал енді көрейік. Ал мультигімізді соңынан бастап. Так, достар, өйстіп мынандай голосовой етсеңіздер болады. Қазір көрсетейін. Лай, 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 лай. О, жоқ, зомби! Е, оға тиісуші болма. Хм, сен кімсің тағы? Кеттім мен. Сау болыңдар. Достар, өйстіп, енді қараңыздар. Соңынан бастап керек. Лай, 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 лай. О, жоқ, зомби! Е, оға тиісуші болма. Хм, сен кімсің тағы? Кеттім мен. Достар, осындай керемет мультик жасасаңыздар болады. Сіздермен болған мен, Мирлан, мен інім Қаз, Рахила Кулжабаева арнасы. Ал сіздермен, сіздерге сау саламат тілейміз. Всем пока!